Ассаламу алейкум достар, домбыра каналына қош келдіңдер. Бүгінгі видеода біздер оң қол мен сол қолдың техникасын, яғни дұрыс ойнау техникасын үйренетін боламыз. Егер де каналға жаңадан келсеңіз тіркеліп, және де сабақ ұнаса лайк басып комментарий қалдырып кетеміз. Ал енді бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Ең алдымен жаттығуды бастамастан бұрын біздер бірінші сабақтағы барлығын еске түсіреміз. Қалай дұрыс отыру керек, және де домбыраның құлағын қалай дұрыстау керек. Бәрін дұрыстап отырып аламызда оң қолға жаттығу жасаймыз. Сол қолды былай іліп қойып қоямыз. Мінекей, былай тұрады. Бас бармақ шығып тұрады. Былай жатпайды, былай тұрады. Оң қолды біздер былай бүгіп ұстаймыз. Міне былай. Пульт ұстап тұрғандай, бір нәрсе ұстап тұрғандай міне. Былай тегізсе де болады. Міне. Сосын былай кішкене былай ұстаймыз. Ұрған кезде бізде мына білегіміз жұмыс жасау керек. Былай ұрмаймыз. Былай ұрмаймыз, қатып қалған. Бұлай болмайды міне. 1, 2, 1, 2. Төмен ұрған кезде кішкене міне. 1. Бұлай түсіп кетпейді. 1. Одан кейін 2. 1, 2. Жоғары көтергенде де бізде кішкене ғана. 1, 2 көтеріледі. 1, 2 ұрған кезде мына неге тегіземіз. 1, 2, 1, 2. Бірінші рет қайталап аламыз, үйретеміз. Одан соң кішкене жылдамдық қосамыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 істей береміз. 1, 2, 1, 2. Назар аударамыз, мына неге күш түспеу керек. Мына жеріңіз егерде ауырып жатса, немесе қысылып жатса, онда сіз қайта ойнап жатырсыз. Міне, тек қана білек. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Және де төмен ұрған кезде біздер мына бас бармақ тиіп кетпеу керек. Міне, төмен ұрды, тек қана мына саусақтар ғана ұрады. Міне, мына екеуі ғана. Төмен, жоғары ұрған кезде тек қана бас бармақ ұрады. Соны қараймыз. Достар, егерде оң қолмен бәрі дұрыс болса, онда сол қолды бастайық. Мына қолда бізде бұлай жүреді, қараңыздар. Ешқашан шынтақты жоғары көтермейміз. Мына жақта мысалы жетпей жатса, бұлай мына саусақтардың кейбіреуінікі жетпеуі мүмкін. Сол кезде біз біреулер шынтаға көтеріп бастайды бұлай істеуге. Ол қате. Міне, біздер саусақты төменге созамыз. Егерде жатпай, не істемей жатса, домбыраны көтереміз, ал саусақты төменге тартамыз бұлай. Жетпей жатса егерде. Міне, мысалы ұстадым, міне, бірінші перне, екінші перне, үшінші, и төртке жетпей жатса, төменге мен бейт тартамын саусақты. Сіздер де солай жұмыс жасаңыздар, солай үйретесіздер қолдарыңызды. Әйтпестерден былай отырасыздар. Достар, мен сіздерге жаттығу алдындағы істеуге болатын және істеуге болмайтын, қалай істеуге болатын бәрін айттым. Енді қазір жаттығу ойнаған кезде сіздер соларды мұқият қарап, қадағалап, бақылап отырыңыздар. Өйткені бір нәрсені дұрыс істемесеңіздер, мысалы шыттақ көтеріп қалсаңыздар, соны қайталай берсеңіздер, ол сіздерде алдағы уақытта домбыра ойнауда дамуыңызға кедергі болады. Қазіргі жасайтын жаттығуымыз алдағы уақытта күйлерді ойнауға көмектеседі. Ендеше бастайық. Ең бірінші ашық шекте біздер 4 қағыс жасаймыз. 1-ге, 2-ге деп айтамыз. Тағы 1-ге, 2-ге. Одан кейін бірінші саусақпен екінші пернен басамыз. 1-ге, 2-ге санаймыз жаңағыдай. 1-ге, 2-ге. Одан кейін мына жерден 4-ші пернеге барамыз. Міне 1, 2, 3, 4 санап аламыз. Ал бас бармақ қараңыздар, бірге жылжиды. Қалып қоймайды бұлай. Міне тағы да ашық шек. 1-ге, 2-ге. Екінші перне 1-ге, 2-ге. Одан кейін 4-ші пернеге жылжимыз бас бармақпен бірге. Осы жерде бас бармақты 5-ші пернеге басып қаламыз. Мыналар бұлай тұрады бірге. Ойнаймыз. 1-ге, 2-ге. Одан соң екінші саусақ, міне ертеңгішедегі ортаңғы саусақ, 5-ші пернеге қоямыз да. Мұқият қараңыздар. Пернені үстіңгі жағынан басу керек. Төменге түсіп кетпеу керек, пернені үстіңгі жағынан. Ұстап тұрамыз. 4-ші пернені де ұстап тұрасыздар. Ойнаймыз. 1-ге, 2-ге. Одан кейін 4-ші саусақты 7-ші пернеге апарамыз. 7-ші перне. Мыналарды қараңыздар. Мыналар өзінің орындарында тұра береді.
Жетпей жатса шынтақты, жаңа қайталап айтамын, шынтақты көтермейміз. Былай істемейміз. Бір орында міне. Жетпей жатыр ма, созамыз төменге қарай. И ойнаймыз. Бірге, екіге. Мына саусақтар өздерінің орнында тұра береді. Мынандай болмасын. Мынандай бет былай тұрғандар. Көбісі солай жасайды. Тағы басынан бастайық. Бірге, екіге. Екінші перне. Бірге, екіге. Жылжимыз төртінші пернеге. Бас бармақ жағамыз. Бірге, екіге. Бесінші перне. Бірге, екіге. Одан кейін жетінші перне. Бірге, екіге. Жаңағы үйренген жаттығу бұл бір бөлігі. Яғни міне бірге, екіге, бірге, екіге, бірге, екіге, бірге, екіге. Енді екінші бөлігі бас бармақты жетінші пернеге түсіреміз, мынаны бесінші пернеге қоямыз. И ойнаймыз. Бірге, екіге. Сосын тоғызыншы пернеге барамыз. Төртінші саусақпен кішкентайына. Бұны қалай жасаймыз? Мына жерде тұрған жерден біз барлық саусақты былай төменге түсіреміз. Төртінші саусақпен тоғызыншы пернеге басамыз. Мыналар былай кіріп кетпеу керек. Міне үстінде тұрады, шектің үстінде тұрады. Ойнаймыз. Бірге, екіге, тағы да. Бірге, екіге, сосын тоғыз. Бірге, екіге. Одан кейін бас бармақ тоғызыншы пернеге кетеді, мынау жетіге барады, жетінші перне. Ойнаймыз. Бірге, екіге, одан кейін 11-ші пернеге барады. Дәл солай жасаймыз міне. Былай тұрды, былай жүреді. Бірге, екіге, келесі 10-ші пернеге түсеміз, мынаны 9-ға. Бірге, екіге, сосын 12. Бірге, екіге, 12-ге түсеміз, бас бармақпен, мынаны 10-ға қоямыз. Бірге, екіге, мынаны 14-ге апарамыз енді. Тырнақтың бәрі, саусақтың бәрі бірге жүреді. Бірге, екіге, тағы көрсем. Басынан бастап. Екінші бөлігі. Бірге, екіге, бірге, екіге, бірге, екіге, деп 14-ші пернеден аяқтаймыз да екінші бөлікті, и соңғы үшінші бөлікті ойнаймыз. Бұл жерде біздер былай ойнаймыз. 14, 12, бас бармақ 12-де тұр. Төртінші саусақпен 14, потом 12, 10, сосын жылжып кетеміз. Мұна 9-ға барады, мұна 10-ға барады. Келесі 12-ден бастаймыз. Бас бармақ тұра береді онда. И 12, 10, 9, и дәл осылай неге барамыз? 9-ға, 7-ге. 12, 10, 9, 7. Тағы көрсем. Үшінші бөлігі 14, 12, 10, 9, одан кейін Енді осы жерден үшінші саусақпен 10-ды ұстаймыз. Үшінші саусақ деген мынау. Ойнаймыз 10. Қараймыз, бас бармақ 9-шы пернеде менде. Ойнаймыз 10, потом 9, сосын 7. Тырнақтарым, саусақтар былай жүреді. Мен тағы да 10, 9, 7. И кетіп қаламыз жоғарыға. Бас бармақ 7-ге, мұна 5-ге барамыз. Одан кейін 9-дан бастаймыз. Жаңағыдай ұстаймыз саусақтарды. И бастайды. 9, 7, 5. И 4-ші перне, мұна 5-ге барады. Одан кейін 7-ден бастаймыз. 7, 5, 4, 2 и 0. 0 дегеніміз ашық. Тағы да соңғысы. Достар, мінекей осындай бүгінгі жаттығу. Бұл жаттығу біреулерге оңай болуы мүмкін, тез үйреніп алуы мүмкін, біреулерге қиын болуы мүмкін. Егер де қиын болып жатса, асықпаңдар, бір-бірлеп, асықпай ойнап, жаңағы айтылған нәрсенің бәрін сақтап отырып үйреніп алдыңдар, және де жылдамдық қосып, меңгеріп алғаннан кейін бар. Ертең біздер бұйырса күй үйреніп бастаймыз, сол кезде сіздерге
күйреңге де оңай болады. Үйреніп бастаған адамдардың бәріне сәттілік. Келесі сабақта көріскенше.